армысыздар ағайындар, бүгін Рамазан айының соңғы күні, 14 маусым. Біздерімізше мына 30 күн ораза ұстадық, 30-шы Рамазан айының жұлдызы болып табылады. Енді кешегі сұхбаттарымызды әңгімелерін жалсап, біздерге мына оқырмандардан, көрермендерден жалпы ата жолын жазбасының қаншама уақыттан бері жазылып айтылып, ел биліктерінің, мына білімді қауымның, ақын жазушылардың араларына таратылып, осы оқын деп ұсынылған, менде ешқандай бұны дұрыс пікірде, пәтуада не дұрыс не бұрыс деген болған жоқ, әңгімесіздік болып еді. Енді қазір мына өзі көпшіліктің арасында, бұқара халықтың арасында осындай біз бейне жазуларды түсіру арқылы көптеген мынау мағлұматтар алып жатырмыз. Ол деген, яғни халыққа қазір не керек деген сауалдарға жауап келіп жатыр. Оны халық, өзі халықтың арасынан шыққан қарапайым өзіміздің қазақтың көкжиекті көріп өскен тегінде мына қалым дәні барлар мұны хабар беріп жатыр. Бұл мына неден пайда болып жатыр? Бұл деген мына Құранның үнін тану, яғни қазақ халқы, біз бастан кітап берілген халықпыз. Кітап берілген деген сөз Алладан түскен барлық аяттардың, барлық осы қасиетті кітаптардың барлығын өзі үні кітапқа айналып бейнеленіп, сол біздің халқымызда оның барлығына үнемі соны жалғасып келді. Бұл дәлел. Сондықтан Құран үнін тану арқылы ғана біз шындықты жаратамыз. Шындық деген ол Алла тағала тарапынан берілік, бірақ оның көп жағдайда ол бұрмаланады, ұрланады, арасына сөз қосылады. Сөйтіп мына Құранның өзі, тәпсірлердің өзі кезінде әулиенбелеріміз шындық арқылы оны тәпсірлеп, оны жазылғанменен арамызда енді шаламолда жалған ғалым арамзалар қай заманда да болды. Сол бұрмалайды, әрқайсы өзінің түсінігін қосады. Сөйте-сөйте ол қарсылық қайнатып, міне әбілсіз осылай өзінің үнін қосады, қарсылық үні Құранға, қарсылық үні ол әбілістен пайда болады. Енді бұны заман өткен сайын біздің ол уақыттар келеді, сол нәтижелерін қорытындылатын заман. Біз қазір 9 жылдың торабы дейді. Осы біздің заманға келіп тұр. Біздің заманда мінекей Құранның үнінің ашылуы, ол Құран үнінің ағылдың мұғжасыменен, Алла берген мұғжамен қазақ халқымызды бата болып естілуі, саған біздің сол батаға қалыптасып, сол үнді әрі қарай дамытып, біз енді шариғат, ол мағрифат түрде ақпаратты, мына шариғатты меңгеріп, тақуалыққа жалғастырып, оны арғы келесі бір кезеңге өткізу керек еді. Енді оның бәрін біз енді оны меңгере алмаз. Бұл көптеген қателіктер кетті. Бұл қателіктердің бәрі сол біздің мына берілген құдайдың нығметін бағаламағандықтан, селқостық жасағандықтан, сонымен бірге осылай бір бола береді деген сайын мына өзіміздің сонау замандардан жалғасып келе жатқан кеңес үкіметінің ар жағында бұл күні мына біздің тегімізде қалыптасқан мына қарсылық, арсыздық деген осы белгілердің соны қайта оянып келген нұрменен біздің керінше біздің жамандыққа қарай бұны бұрмалауға жағдай жасадық. Мінекей осындай жағдайлармен біз қазіргі таңда бұл Құранның үнін түсінетін аз ғана осы ақылдарды, сұңқарларды дайындауға мүмкіндік болды. Бірақ енді біздің мына ата жол жазбасында сол Құранның өзімен қашаннан бері жалғастырып келе жатыр. Қазір ата жол жалғасының 7 үн бар. Оны тану үшін, оның үшін тану үшін міндетті түрде бәрі айналып келген деп қалған. Осы біздің ата жолымыздағы барлық амалдарды орындау керек. Сонда ғана біз Құранды өзіміз тікелей оқи аламыз. Бұрынғы бабалардың еңбектерін ішінен еліктен өткізіп, сонымен бірге біз көктен мына жер анамыздан біз оқылатқан құндылықтарды, шындықтарды, үнді аяндардың соны Құран үніне сәйкес біз оны ақ пен қарасын ажыратып еліктен өткізетін жағдайға келеміз. Сондықтан бұл енді Құран үні біздің бұл кеше айтып кеткендей дене деген ұғым бар. Яғни бүкіл әулие әмбиелердің бәрі бір дене. Сондықтан ол біз деп аталады. Мінекей аспанда тұрған бүкіл барлық жұлдыздар Алланың мүлкі. Егер де оның барлығы алған деген кезде олар жеке жеке болып ықпал етмейді, бәрі бір дене болып табылады. Сол бір дене не алдыр Алла деп аталады мінекей. Сондықтан қазіргі ол бір дене не осы үннен пайда болады. Сондықтан біз 7 үн бір дене. Енді ата жолында біз бір дене болмайынша, бір сосы дінге жалғанбайынша қалған нәрсенің бәрі
арасында ол қарсы болып, қандай жақсы нәрсенің өзі ішінде жамандық бар, сендердің жақсы көргендердің ішінде жамандық бар, деп көрген ішінде жақсылық бар дегеннен кейін мына Алла тағаланың осы аятының бір хақиқаты осында тұр. Сонымен қазіргі мына ауылдың кезінде керемет осы бата шығарған ауылға жәрдемшілікке тұрған, яғни хабаршылар болды. Бұл хабаршылар бірін-бірін қателіктерін түзеп, ауылымызға осы жан жақтан осы хабар беріп тұру керек еді, аян алу керек еді деп. Бірақ керісінше ол кезде біздің сол мына жақсы аян алатын, түс көретін пайғамбарымызда да ондай адамдар кезінде сахабалар болған. Оларды біздің сол ауылдың қасында жүрген мына қатындар құдалап, оны маған аянмен көрсетті, еркектердің бәрін көрін қуып жіберді, айлап салды, бір сөзді басқашаға түрлендіріп барлығын өсек салды, сөйтіп сөйтіп алды да енді санаулы ғана адамдар өздері осы ауылдың маңында қалды да енді оны ауылға шындықты бұрмалау менен жеткізіп, сонымен ауылдың өліміне себепші болғанбыз өзіміз. Сол хабаршының біреуі мен едім, мінекей маған да аянмен көрсетілді, бірақ мен айтқан жоқпын, мен оны тек мына жазбаларға пайдаланып сол жазып жаттым, әркім өзінше оқып алсын деген. Бұл да менің бір қателігім болды. Бұл жағдайды біз енді қазір осыны қателік неден пайда болды дегенді біз қазір осы кезеңден, осы кездерде біз қайтаның бәрін електен өткізбесек, сол қателіктердің бәрі қайталаймыз да біз сол бұрынғы боққа қайтадан былғанамыз. Сондықтан мына құран дінін жалғану деген қазір ол ата жол жазбасында, ата жол ғылымында осы арқылы біз құранды меңгереміз. Ол қазақ халқында бір ақ жүйе болды. Басқа жерден құран үні жалғанбайды, болмайды, ондай өзі қарама қайшылық болады. Мінекей алланың тәңірлігі деген ол ғана бір, алла деген бір тәңірлік. Сондықтан қазір не істейді, мына қандай болса мейлі мен жек көреміз, мен пендемін, мен жек көруге ол лайықпын, құдай ғана оны кімнің жақсы кімнің жаман екенін құдай ғана анықтайды. Сондықтан ал бірақ ол біздің ата жолына осы түсірілген, ата жолына осы берілген, ақыл арсыласқан осы үйіп жатқан мына құранның үнін беріп жатқан деректерді, оны жек көріп оны осы тоқпырмен жазып еді, сондықтан мен оқымаймын деген осының бәрі ақымақтық. Қазір мына осы мені әңгімелеп сырттан жамандап әрбірден осылардың бәрі құран үнінен ажырайды. ол неден? Себебі адамда ол махаббат деген, мінекей біз да өзіміз ағай бір бірімізді махаббат, яғни қандай ол жаман болсын, қандай не болсын, сол адамның, сол өзіміздің ағайын туысының ішіндегі біз жақсылығын көріп, сол жақсылығын ғана жанына ғашық болуымыз керек, соны ұнатуымыз керек, соны көбейтуіміз керек, соған жалғануға тырысуымыз керек. Қандай бір жаман адамның болсын, көшеде жүрген алқаштың да өзінде бір жатқан соның өзінде де бір жақсылығы болады. Сол жақсылықты көбейту, өсіру арқылы оны адамға айналдыруға болады, қайтадан бұрын қалпына. Міне осындай жағдай қазір, мінекей осы құранның қазір жалғанудың енді көп сауалдар қойып жатыр, қалай болады деген сияқты. бірақ айналып келгенде мінекей қазір біздің мақсатымыз құранның үнін естіп, соны танып, соны білетін мамандарды, яғни аққұл сұңқарларды, қарапайым халықты көбейте беру сол кезде мына ақын жазушы біздің ел билікшіміздің имамдардың өзі соған мұқтаж болады. оларда амал жоқ бәрі, олар қанша ол ата жолының бәрін күні мына несін оқып, жазбасын оқып, мен құранды жалғанамын дегенменде жалғана алмайды. себебі оған тәубеге келу керек. бұрын өзінің қарсы шыққан қателіктері бар, ата жолын жамандаған осындай өзінің амалдары бар, я болмаса басқа әртүрлі осы өзіміздің арамыздың ақыл соның амалдарына соларды мойынсұнып тәубеге келмейінше құран дініне жалғана алмайды, оны құдай ғана жалғайды. сондықтан әрбір пенде құран дініне жалғанғысы келетін болса, оған міндетті түрде қалай да тәубеге келу керек. мейлі ол кім болсын, сот болсын, прокурор болсын, егер де шынымен олар өзінің мына жетесін тапқысы келетін болса, құрбандықты ата жолына арнап үнді сатып алу керек те тәубеге қалады. оны құдай бақылап тұр. ол кім? біз бақыламаймыз. сөйтіп қатын құран шығартып, сөйтіп барып жалғанады міне қатын құран арқылы. бұл қазір мына ауылдың маңында жүрген ауылдың әйелдері бар, ауылдың қымаңында жүрген мына мәдина сандуғаштың кезінде осындай бүлдірген аққулар, оларға да солай. мінекей егер олар жабылмайтын болса, мінекей ертең бұлардың меңгерген қасиеттері, көріпкелдері бәрі өзі жалғанған ақ, осы сол заманды жақындап келе жатыр. біз мамандарды оны әрі қарай жетілдіреміз, дайындала береміз. мінекей жеті күнге дейін жалғанатын аққу сұңқарлар шығады, халықтың арасында олардың бәрі шығады, мына діни имамдар да өзі соны жалғанатын болады. тіптен елбасы назарбаевтың өзі құран дінін жалғанатын болса,
Олғын мәңгілік онда бол. Ой, арғып егі барғанда тозақтық болады. Мінекей, Құран өні ғана мінекей, сол арқылы біз ақылымызды өсіреміз, сол арқылы Құран өні арқылы біз жақсы мен жаманды ажыратамыз, өзіміздің қателіктерімізді түзей аламыз. Мінекей, сондықтан қазіргі жағдайда ол енді Құраннен ажырап қалғанның себебі ол мына себебін көріп атқан кәдімгі жалаңбастыққа, құмарлық, құштарлық, оның жеркенші сезім пайда болмау, осылардың бәрі жанда Құранның үні жоғалып кеткен мына ғылымсыздық дейді. Енді ғылымсыздықтың өзі егер де ғылымға жүгінетін болса, қазіргі әйелдің шашының қимасы орында айтқан үш бұрышты. Сол сияқты еркектің де әйелдің де жұмыс орындағы шапкадағы жүндерінің қимасы үш бұрыш. Ал енді көріңіздер, керісінше еркектің басындағы шашының қимасы төрт бұрыш. Осындай мен кезінде мен аяндармен көрсететін, үш бұрышқа бейін көрсететін, неге дейтін болсам, сонда ол әйел басқарып кетті деген сөз, әйелдің онда үш бұрышпен бір бұрышын жоғалтып алды деген сөз. Оны Шәкәрім атамыз да кезінде ескерткен, осы қиын төрт бұрышты туралы бір парақты алды, бір бұрышын қисаң, үш бұрышта бәрі тарында төрт бұрыш шығады деп. Ол төрт бұрыш ешқандай жоғалмайды деп. Рух дегеніміздің өзі сонымен байланысты, рух төрт бұрыш. Жан енді үш бұрышқа байланды. Ол сызық мені бұны айтып Рәміз атамыз кезінде ескерткен. Сондықтан осыны қазір әр жерге іліп қоятын болса, егер де сонда әйелдің басындағы шаштың қимасы үш бұрыш, яғни ол жыныс орындағы шашымен иісімен бірдей деген сөзді бастан шығатын иіс. Шаш деген жүн деген иісімен байланысты шығатын екен. Осыны мінекей қарапайым ғана түсіндіруге болады. Яғни жалаңбас жүрген әйелдің жалаңбас жүріп тамақ дайындағанымен бірдей. Жалаңбас жүріп саған осындай не жасағанымен бірдей. Менің ешқандай айырмашылығы жоқ. Бұл да мінекей ең бірінші қазіргі біздің мына үнге жалғанудағы ең бірінші кедергісі осы сасық иіс. Сол сасық иісті енді қалай кетіреміз? Бұл енді мына тек қана қамшымен ғана кетеді. Қамшы деген әрбір еркек қамшы ұстамай ол жетесін қорғап қазір сақтамайды. Бұл заман тілек мінекей. Егер де сен жетесін сақтап, мен жоғары дәрежеге жетемін дейтін болса, онда қамшы ұстау керек. Ал қамшы деген мінекей онда Алланың ақ оты деген болады мінекей. Оттың сипаты мінекей әртүрлі болады, сары, ақ мінекей. Алланың ақ оты деген оны ақтың түстің екі түрлі бейнесі болады. Ақ бар ол өзіне барлық нәрсені тартады қабылдайды. Екінші ақ бар от, ақ от дейді. Ол керінше ештемен қабылдамайды, өзі керінше сол енген жағдайды соны өртеуге қандайға қабілетті мінекей. Осыдан ба арсауыт пайда болады. Айдың нұры деген мінекей осы ақ отқа жатады, сол қамшыда айдың нұры болады мінекей. Осындай нәрселерді білген сайын адамда мінекей сол үнге жалғануға деген бір қабілет пайда бола бастайды. Мінекей бұл білімді біз қайта-қайта айтып жатқандарымыздың өзі де қалайда Құран үніне жалғану. Енді Құран үніне жалғанудың қазір менде бізде осы тәжірибесін өттік. Оны бірінші алғашқы рет жалғанып, осы Құран үніне әрі қарай біз енді өзімізге өзі бағалай алмадық. Менің әйелім болды, сосын тағы екі шақ кісі болған, сол біреу құдағайымыз болды. Құдағай болып, оған қуандық, осындай ата жолында жүрген қыздарым біз құда болдық деп сөйтіп жүр. Керінше осының бәрі өзімізге сынақ болды мінекей. Сынақ неден пайда болды? Сынақ мінекей осының тәкәппарлықтан пайда болды. Сынақ неден болды? Осының біз мынау, мен осының енді көріпкел болдым. Барлық ақылдың бәрі осы көріпкелдікпен байланыстың түсінікті болды. Көріпкелдік деген Алланың өп бергенін, немесе жындардан келгенін ғана адам шығарады, сондай хабарды. Ал оның бәрін ақылменен меңгеру үшін осының шариғат болу керек. Адамдық болу керек, ізеттілік бізді ата бабаларымыздың бұрынғы дәстүр жолымен жүре білу керек. Онсыз міне киіміміз, тамағымыз, арам жемеу осылардың бәрі ақылмен онда өсіруге қызмет қылады. Ақыл деген әр нәрсенің денесі мінекей. Біздің қанша мінекей ақылдың біздің ағзамызда жеті қосағы бар. Негізі ақыл алтыда алты сипаты бар сатқы бейнесі мінекей. Сол соның алты денесі болады. Ол мына көңілмен байланысты. Соны абай атамызды сап-сап көңіл, сап көңіл деп мінекей алты бейнесін бейнелеп кеткен. Сондықтан әр нәрсенің өзі киімі, денесі ол ақыл болып табылады. Сондықтан біз ақылымызды өсіру арқылы біз денеміз пайда боламыз. Ақыл мінекей тәнді күтуменен, тәнді арамында сақтауменен байланысты өседі.
сонымен бірге жалғыз тәндік емес, біз ойлау, есту, көру қабілеттеріміз, қасиеттерімізді де, сөйлеу қасиеттерімізді де осыдан арамнан сақтап, біз сөзіміздің өзі мағым болу керек, сөзімнің өзінде де арам араластырмай сөйлей беруіміз керек. Оны тымсынан шүлдірлеймі де. Сонымен бірге қазір Құранын ажыратудың бұл да бір жақсы қуаныш жағдай, Құран ажырата бастаған, соны жүрекке мен ұғына бастағанда пайда боласын. Әсіресе бұны енді әйел халықтарында жандың негізгі ояна бастағанда соны ажыратады. Оны айналып келгенде қазір осы мына мен сөйлеп отырған кезде менің сөзімде Құранның үні бар. Ол солай бейнеленіп кеткен. Өйткені біз Құран оқыған кезде сол Құранның үні қосылып отырады. Ол әртүрлі қобыз, әртүрлі бір дыбыстар өзінше қосылып отырады. Сондықтан енді менікі көп нәрсені дұрыс түсіндіре алмасам да, кей нәрселер мен сөзін аяқтай алмаймын. Себебі оны бастан қалыптасқан, біз қандай сұхбат құрған адамға, егер де оған көбірек мына үнді қосып жіберсе, жүрегінде қарсылық оянады, ол ауыруы мүмкін, басы ауырады, кейбіреулер бізді боқтап жатқан себебін өзі де осыған келеді. Сондықтан мына бір сұхбаттас адамның өзі соны қабылдай алмайтын болса, үнемі бір кекеш адам сияқты сөзімізді аяқтай алмаймыз, үзіліп қалып отырады. Сондықтан бұны да ескеріңіздер. Біз көп сөйлемдерді аяқтай алмайтындарымыздың өзі ол тек қана жазбада ғана пайдаланады, ал енді сөйлеу өнерінде шындығында ол енді әр адаммен жеке жеке ол сөздің қуаты, үндеген жүректен жүрекке берілген кезде оның да бір осындай бір керемет хикметі болады. Соны меңгергеннен кейін көкейге салуынан кейін сол сөзді қазір осындай пайда бола бастайды. Құран үнін меңгерген белгісі ол көкейге салуын. Құран үнінің бастапқы белгісі адамда сезімдер мінекей дұрыстала бастайды, жиіркеніш сезімі пайда болады. Егер де еркек әйелдің жалаң басынан көтін ашып жүрген жиіркенбейтін болса, онда Құран үні жоқ деген сөз. Сол сияқты әйел де сондай мінекей жиіркеніш болмайтын болса, арамна деген онда Құран үні жоқ деген сөз. Құран үн деген тек мына бір музыкалық тұрғыда емес, ол Құран деген ол сезім жанмен қабылданады, ол сол бейнеленеді. Сол Құран үнін арқылы біз мына өзіміздің адамдығымыз ғылымда осы Құран үнінен пайда болады. Осындай жағдайда қазір енді кейбір тыңдармандар бұрын қаққылар айтады, сізді тыңдаған кезде денем бәрі қышып осындай біртүрлі неге түсе бастаймын дейді. Ол деген ол мінекей сол мына үннің адамға сіңген сайын денедегі тазарта бастайды. Онан әрі қарай мінекей ал сол оны жалғану дейді. Оны осы жалғануды әрі қарай меңгерген сайын ол үшін мінекей таза дәрет болып үнемі қосыла алып тұру керек. Мына дұрыс сөйлеу бәлерінде дұрыстау керек. Орысша араластырып сөйлеуіне таза қазақша аңқы деген дыбыстарды мәнерлеп айтуға тырысу керек. Сонда адам өзін өзі емдене бастайды. Сонан кейінгі тағы бір не, қазір көбісінің бәрі қараланып қалған. Себебі мына жұрттан садақаны алды да, ол садақа алудың дәрежесіне жете алмады, онан толық рұқсат түспеді, ол садақаларменен күн көрді, баласын азықтандырды, бала шағасына азық болды, ол үй салды, көлік мінді, осылардың бәрі енді алғанда өзін өзін арындап алды мінекей. Сондықтан енді оның да енді көбісі осыдан құтылу керек болады, қайтадан тазару керек болады мінекей. Бірі екіншіден мына қазір біз дейді кезінде дейді елдерді емдедік дейді. Мына емшіліктік туралы мінекей кезінде оның бәрі ата жолында бұның дұрыс түсіндірілген жоқ. Әркім өздерінше ізденді, келген адам сипай берді, келген адам құшақтап әйтеуір неше түрлі жағдайлар жасап қойды. Кім бойына неге соң нәрсе жұрттың қарауын бір біріне ауыстырды, мына қара қуаттардың алмасы болды. Соның бәрі мына әбден былғанғандарды ол жеңілденді. Керісінде өзінде мына таза ұстап жүргендер аналарын қуатымен қосымша жүктелді мінекей ата жол арқылы. Міне осындай біз бір бірімізге қасіретіне алып та бүкіл қазақ халқының мына бір неге шындық жүйеге бағынуға біз осы қызмет жасадық мінекей. Яғни шектелді мінекей. Сол шектеулі қорадан қазір еркектер шыға алмай қалды. Соның бірі мінекей сондай шыға алмайғанымен мына айтыпын хабаршы деп. Хабаршы деген өзі ағылдың кезінде осыны хабаршылар дайындады, бірақ сол хабаршылардың көбісі мына осының өзек аяғы неше түрлі мынау нұматын әсіресе мынау қасында жүрген мына нұрсұлу сандуғаш мәдина деген бір адам жолап кетсе одан арал дегендер соңғы әңгі ағылға басқаша жеткізіп отырды. Сонан кейін мынау сол айналатын Құран дінін толық меңгеретіндердің бәрін мына осындай жолын жауып тастады. Өздері неше түрлі түйсік баталарды қосты ақырында хабар келген ауылға айшананың ақбатасы жетіп бер жүрегіне қонбай, яғни Құран үнінен ажырады деген хабар келді. Өйстіп барып мінекей бір жағынан мына
ол тамақтан да пайда болды. Қазір қалай осылай осы білек асып жүргендер, ол кезде ауылдың үн тұрған жерде ол міндетті түрде ол ерекше қонақтық, ерекше бір мына хикмет жағдай болады. Оны бірте-бірте қазір сезінетін кезектер болады. Мен ол бұл сөзімді енді 2-3 жылдан кейін көп жыл айтатын болады. Мінекей адамның осы мына әйелдердің жалаңаш жүрген, білек асып жүргеннен, осындай дәрісі тамақ ішкеннен іштегін құрттайтыны, қазір біз аурулардың бәрі соның пайда болып жатқан ауру астынан деп оны кейін өзіміз айтатын боламыз. Соны күні кеше сол азапқа енді түсіп жатыр. Енді осы біздің менің әкем неге мынандай осындай болды, неге жұтқызып жүрмейді деп, мен балаларым, ағайындарым, туған туысқандарым неге тамақ ішпейді, ертең сол осындай жағдай өздерің басып өткені Құран үні енді көбейе береді. Құран үні ішке енген сайын сезім пайда болады, сезім пайда болған іштегі өзі арамдар жана бастайды. Ал енді сырттан кірген нәрседе бірден сол ішек біздің ағзаларымыз соған жауап береді да құрттай бастайды. Оны шығарып тастау осындай жағдай ауылдың осындай деген жағдай бәрімізге келеді. Ол көп ұзамай мінекей түсінетін жағдай келе жатыр. Сонымен бірге қазіргі менің мынаған хабаршы болу керек, құдағайым хабаршы болу керек, мойнын ашып жүрді аққу, керемет мына пайғамбардың батасын маған алып беруге дейін жеткен менде, бірақ оны біз кезінде байқамадық. Міне ол 2 жылдық соның мойнының ашып жүруіне қарсылық қылмаған оның күйеуі біздің құдамыз, ол да хабаршы болу керек, оған да бірақ ол да еркек тұрғысында, яғни сатып кетті ата жолын, тастап кетті, яғни қоқандық бидің есі жетпет жігері. Осындай қазір енді еркектеріміз көп. Енді дұға тілейміз, қазір біздің жаңағы ұлдың жақсы болып нағашынан дейді, біз ешқандай жақсы болып, біз өзіміз мына нағашылықтан бұрынғы ата текті біз жалғай аламыз. Онан да сол ұрпақтарымызға тілейік, мына жаңа нағашымыз емес, тірі жүрген ана ар жағындағы тегінің қасиетін бер деп. Осындай жағдайлар мінекей бәріміздің басында ол қайғы қасірет, оны ешкімнен жасырып, оны мен оны Құдайдан көрініп тұрған нәрсені жасырын емес нәрсені, оны бір бірімізден шығарған ешқандай пайда жоқ. Бәрі алдымыздан ол шығатын ертең, оның ұрпақтарымыз ертең балдарымыздың бәрі түсінетін жағдай. Осындай мінекей хабаршылықтан, Құранның жалғануынан мен көп еңбек еттім, біраз тәжірибелер жинадым. Өйткені мен жүрген жерде қандай нәрсе болсын, соны міндетті түрде тексеру, тәжірибеден өткізу ол өзімнің бала кезден қалыптасқан етін. Бір осындай түс көргіш әйел болды. Соның 4 жыл бойы соңында ол тәрбиелеуге тырыстым. Түс көргіш неше түрлі түстің бәрін тек кәдімгі тапсырысың, бірақ ол тұрған пері ғой. Бірақ ақырында ол менің өзімді сол оқпаны құлатып айналғаннан кейін аруақтардан ескертуге араны үзу керек деген мінекей осындай араны үзіп қойды. Осындай әйелдер көп, бәрі түс көргіш, ананы да мынаны да көреді, бір бірін айдап салып анау мынандай мынандай. енді осындай түс көретін адам шариғатпен жүре алмаса, түс көретін адам осы мына тақуалықты сақтай алмайтын болса, оның бәрі мына өзіге қарама қарсы перілік. Сондықтан қазіргі жағдайда қандай мінекей аққу болсын, қандай қасиетті адамыз, бірінші оның тақуалығына қараңдар, сол екіншіден оның енді ішкен тамағына қараңдар. Мінекей сонан кейінгі мінекей егер бата алып беремін дейтін болса, мен де бата бер дейтін болса, ол Құран үніне жалған тұр ма жоқ па соны аңғарында оны оп-оңай жаңағы кеше Құраннан айтқандай сырқат белгісін қоятындай дәрежеде болсын. Егер ондай сырқат белгісін қоя алмаса, онда Құранның үні жоқ. Сонымен бірге енді Құран үні деген біз кеше елбіліктің осыдан 2 жыл бұрын елбіліктің рухани дәрежелі деп біз 30-40 дай осы ел билеушілерді, мына осы имамдарды, аранжеттерді деп араларынан біз осы сырттай мына сырқат белгісін қойдырттық. Соған дейін дайындалып бұны аққуымыз, бірақ ол аққуымыз қазір өзі ол да тоқтап қалды. Өйткені оның да себебін алда түсіндіріп жатармыз. Сонан оны бірақ түсінетіндей ешқайсысы бола қойған жоқ. Бұл да бір енді ел биліктің жетесіздігі. Сондықтан яғни бұл жете деген көз қазір осы Құраннан берілген сырқат белгілері нақты анықтай білумен де байланысты. Біздің қойып жатқан, біздің беріп жатқан осы деректерді оқи берсең түсіне біліп, соны анықтай білу, соны жүрумен ұға білу, бұл да Құранның үнімен байланысты. Яғни үнді таниды мінекей. Осындай жағдайда біз мына аққусын қарғар сырттай сырқат белгісін қойып көрдік. Осындай мен өзім таныстарымнан сырттай сырқатымды көріп келгенше, олар менде не шаруасы жоқ деп айтады. Яғни оларда Құран жоқ. Сонымен бірге енді тағы хабарлар келіп жатыр. Мен қамшы ұстап жатырмын деген,
енді қамшылап атырмын дейді. Қалай қамшылап атырсың? Я, қамшылап тазарып атырмын, сосын өзіміз сүйтіп атырмын. Бұл қамшынды қазір, егер де сен сол онда оқаңа тексеріп өт, сол әйелін қамшылап, сол әйелінің өзінің қолынан тамақ жүретін, тамақ жүрсе, онда не деген жоқ әлі қамшыламын. Яғни қамшылаған адам, ол қамшылаған адамды тамақ жүріп тұр, қатар отыра алмайды, оның иісін өзі таниды, сезеді, оны ұрланады мінекей. Қамшы ақыл ол іште бар нәрсе жанады мінекей. Осы жағында мына сұрастырып, сырттай бақылап көруге болады. Сол қамшылаған еркектер, сол қамшылаған адаммен бірге жүріп, бірге тұрып тамақ ішіп, сондай деген болса, онда ол әлі қамшылық дәрежесі жетілмегені, яғни тақуалық жетілмегені. Егер де ол сол ата жолының мына Құран несін анықтай алмайтын болса, сол қамшылаған адам егер де мына үнін танымайтын болса, онда қабақшылық қасиеттің ол дамымаған. Осында қазір ертең сен тарихатшы бол, сен имам бол, сен ел билеуші бол, сен ақын жазушы бол, Құран үнсіз біз ешқандай да біз даналыққа да жақсылыққа да ептүр жәннатқа да жалғану да дұрыс аян көру де жоқ. Сондықтан ағайындар, оны болған назар салыңыздар, оны дұрыс түсініңіздер. Осын бір бірімізді қазір енді Құран соны біле ма, құнарын таниды ма деген сияқты осы әдетті біз қалыптастыратын уақыт мінекей жетті.